Өзбекстаннан жем-жидек тасымалдайтын кәсіпкерлер кедендік кедергіге тап болды. Тауар тасымалдайтындардың айтуынша, соңғы күндері кеден бекетіндегілер жүк өткізу тәртібін қиындатып жіберген. Бұған дейін көрші елден өтетін тауарларға қосымша салықтар құжатта көрсетілген баға бойынша төленетін болса, бүгінде базар бағасына сәйкес талап етілетін көрінеді. Ал кәсіпкерлер онымен келіспеуде. Салдарынан жем-жидек тиеген бірнеше жүк көлігі бірнеше күннен бері Қапланбек кеден бекетінде қаңтарылып тұр. Нұрболат Арапбаевтың көрші елден тауар тасымалдап жүргеніне 5 жыл. Бүгінде оның тауар толы 3 жүк көлігі кеден бекетінде тұр. Бері өткізіп, өнімді саудалауға құзырлы орган рұқсат бермейді. Ол үшін кәсіпкерден бұрынғы бағадан 3 есе көп қаржы талап етіпті. Мен алып келіп отырмын, есептеймін. Мынаншадан алам, базаға осыншадан төлеймін, базарға шыққанда нарықтық осындай болады деп мен келсем. Алып келген кездегі документ 200 мың теңге төлеуім керек пе? Азыр корректировка жасап, 1 доллар 2 центке көтереміз дейді. Үстінен мен почти 600 мың теңге ақша төлеуім керек. Предоплата жасауым керек. Предоплата жасауға банкроттым мен. Даже НДС құюға менде азыр ақша жоқ. Бұған дейін шетелден өнім алып келетін кәсіпкерлер кеденнен өткенде құжаттағы баға бойынша салық төлейтін, ал қазіргі тәртіп басқа. Тасымалдаушылардан тауардың базардағы құны бойынша салық өндіруді қолға алған. Табанасты қолға алынған әдіс кәсіпкерлерді тығырыққа тіреген. Енді кейбірі өнімді кері қайтармақ. Маған депозитке ақша құй деп отыр, НДСке ақша құй. Мен ақша құя алмаймын. Ақша құятын жағдай емес. Біз кішкене ИП-біз. Обратно жіберемін Өзбекстанға, реэкспорт қылам. Басқа амалым жоқ. Уча обратно жіберген дұрыс маған, арзан түседі. Менің фирмамда 2 фурам тұр, ар жақта 100 фурам тұр. Түркістан облысы кірістер департаментінің мамандар болса, кәсіпкерлер кеден бекеті айтқан қаржыны төлеуі тиіс дейді. Ереженің өзгеруіне декларацияда көрсетілген тауар құны мен базардағы баға арасындағы алшақтық әсер етіпті. Кедендік құнға бақылау жүргізу үшін осы іс-шаралар ұйымдастырылуда. Негіздеме болып бізге бір текті тауарлардан кедендік құны төмен болған жағдайда бізде кедендік құнға бақылау жүргізуге құқығымыз бар. Ал құзырлы орган өкілдерінің айтуынша тасымалдаушылар тауар құнын төмен көрсеткен, сондықтан жоғары бағамен салық төлеулері тиіс. Ал кәсіпкерлер онымен келіспейді. Олар салықты да құжат бойынша төлеп, тауарды да сол нарықпен сатамыз деп отыр. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зентинов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы. Осы мәселе төңірегінде сұрақтарымызға жауап алу үшін біз Skype арқылы Шымкент қалалық адвокаттар алқасының мүшесі Құрманғазы Мүсір Мұстафаұлымен байланысқа шығып отырмыз. Себебі дәл осы кісі кәсіпкерлердің қорғаушысы. Құрманғазы мырза, кеш жарық. Кеш жарық. Енді жаңа сюжеттен білгеніміздей, бұның алдын тауарларға қосымша салықтар құжатта көрсетілген баға бойынша төленетін. Ал бүгінде базар бағасына сәйкес талап етілетін болды. Бұл қаншалықты орынды және мұнда өзгеріске не түрткі болды? Сіздің пікіріңіз? Бұл басты осыдан 10 жылдан астам уақыт бұрын үкіметпенен Астана 1 деген жүйелендірілген программа сатыланған болады. Ол программа мақсаты Қазақстанға алып келетін, Қазақстаннан импортқа шығарылатын барлық тауарлардың, заттардың бағасын сол баға өзі есептеп, ешқандай адамның физикалық араласуынсыз өз бағасын есептеп шығарады. Және сол жерде бірнеше өзінің белгілі коридорлары болады. Яғни жасыл коридор деген, яғни ешқандай кедергісіз өтіп кете беретін. Екінші, сары коридор, кейбір құжаттар дұрыс болмаған жағдайда қосымша толықтырып өткізілетін. Көк коридор, ол қосымша құжаттар қосып өткізетін, күмәнмен қарайтын болды. Бірақ бүгінгі біздің жағдайда болып отырған оқиға, ол мынау айтылған Сарыағаш ауданында Қапланбек бекетінің қызметкерлерінің өздері сол адамның барынша араласуы тиіс болып жасалынған программаға өздері араласып, қолдан жаңағы... Яғни ережелерді ойдан, қолдан шығарып отыр дейсіз ғой? Иә, дұрыс айтасыз. Дәл осындай болып жатыр. Біз соны арнайы транспорттық прокуратура бәріне хабар бердік, бірақ өкінішке орай ол кісілер бізді естігісі келіп жатқан жоқ. Және ол кісілердің бізге қойып отқан талаптары өзінің сүйірдегі кедендік заңдағы немесе одан да бөліп басқа бұйрықтардың ешқайсына бір сәйкес келмейді. Енді бұлардың айтпағы жаңа сюжетте де айтылды ғой, құжаты төмендетілген баға көрсетіліп, сосын біздің нарыққа шыққандағы бағасы шарықтап кетеді. Ол рас па екен? Иә, мысалға мен қазір құқығын қорғап отырған кәсіпкер Ол 30 центтен, yani ақш долларын центінен 30 центтен жүзімді алған. 9665 жәшік жүзімді алған. Бірақ мына кедемдегі кісілер, ана программа ол кісіні айтып отқандай сары коридормен өткізіп отыр, яғни бағасына ешқандай программаның қатысы жоқ. Программа бағасын қолдап отыр. Ал бұл кісілер өздері заңды сырт өзіне бұрмалаушылық. Сен тек біздің талабымыз бойынша 1 доллар 1 центтен кіргізесің деп отыр. Ондай жағдайда ол кәсіпкердің алып келіп отқан ешқандай пайдасыз болмайды, ол да тек шығын ғана болады. Сөйтіп кешегі біз анау сол жерге жиналып басшылармен департамент Түркістан облыстық кеден департаменттен келген қызметкерлермен басшылармен сөйлескен уақытта кәсіпкер СВХ-да уақытша сақтау несінде таможняның мен жүзімді жаңағы бірнеше фора жүзімді мен төгіп кете саламын дейді. Өйткені оны қайтадан алып барып ол өзі қалай сатады, ол тек шығынға батып отыр. Енді елімізде кәсіпкерлеріміздің құқықтары қаншалықты қорғалған, заңгер ретінде айтыңызшы соны. Мынау қазір біз өткенде осы сіздердің атамекен палатасына, яғни оны транслейт ететін атамекен бизнес каналына шықтық. Сол уақыттан бастап жаңағы кедендік қызметкерлер бізге көмектесуге өздерінің бір ниеттері бар екенін айтты. Оған дейін біз 3 күн бойы жүгірген болатынбыз, шырылдап. Қандай да бір заңдарға сілтеме қылып өздерінің анау негізсіз басшыларының хаттары бар, нұсқау деп қойған. Сол нұсқауға біз мынау конституция бар, кодекс бар, бұйрықтар бар. Бұның барлығы нұсқаудан кейін болып қалып отыр ғой, заңның үстемдігі қай жақта деген сұраққа бізге жаппасқан жауап ала алмадық. Біз тиісті шағымдарды өткіздік прокуратураға, бірақ прокуратураның бұл уақыттағы қызметіне біз өте үлкен күмәнмен қарап отырмыз, өйткені бұл жерде бұл кісілер бірге жұмыс істейді, басқа қылады. Рахмет, Құрманғазы мырза. Енді жаңағы мәселеге тағы да оралайық. Сіз заңгер ретінде осы түйткілді шешу үшін қандай да бір өзіңіздің оңды ұсыныстарыңыз бар ма? Иә, біздің оңды ұсынысымыз бүгінгі таңда барлық таможняның кіру, шығыс, экспорт, импорттың барлығы бір ғана арнайы құралған базамен қарастырылған. Ол Астана 1 деген. Сол Астана 1 деген базада көрсетілген жұмыстарға кеден қызметкерлерінің араласпауын. Өйткені ол кісілердің әдістерінің арқасында енді мен өз жеке ойым бойынша сыбайластық пайда болды. Соған қарағанда кеден бекеттерінде жақсылап тұрып тексеру жүргізу керек сияқты ғой. Жарайды, жауабыңызға рахмет, сау болыңыз. Еске сала кетейін, бізбен Skype арқылы байланысқа шыққан Шымкент қалалық адвокаттар алқасының мүшесі адвокат Құрманғазы Мүсір Мұстафаұлы. Жалғастырайық.